Шыныңызды айтыңызшы, үйіңізде осылай қабырғада қамшы ілініп тұр ма? Болмаса, бұндай картинаны ауылда ата-аналардың үйінде көрген боларсыздар. Оның қандай мағына беретінін білесіз бе? Қазір айтып берем. Қазақ халқы қамшыны қорғану немесе мал айдау үшін ғана пайдаланбаған. Кейде адам тілмен айта алмағанда астарлап жеткізіп, қандай да бір ұғымды білдіретін ерекше қасиетке ие. Қамшы қасиетін елге белгілі алаштанушы, жазушы Елдос Тоқтарбай ашық түсіндірген. Оның видеосы TikTok-та тарады. Қамшы бұлайын, мынау жаңағы тобығы болатын болса, мынау бұлайын ілініп тұратын болса, бұл үйдің еркегі бар, үйдің иесі еркек, бұл үйдің билігі еркекте деген нәрсені түсіндіреді. Егер қамшы бұлайынан тұратын болса, үйдің ер азаматы жақында қайтыс болған, көз жасы жылап тұр деген мағына. Әдеби шығармалардан, салт дәстүрімізден қамшыны қыз айттырғанда, құда түскенде немесе ем-дом көрсеткенде де қолданғанын білуге болады.